Құрметті менің оқырмандарым, бүгін біздің YouTube арнамыздың қонағы Қазақ концерт ұжымының солисі, өнертану ғылымдарының магистрі, дәстүрлі әнші Айгүл Қамажан. Айгүл сіңлім, қош келдіңіз. Қош көрдік. Өзің дәстүрлі әнші болғаннан кейін, мына қазақ халқының ұлттық салт дәстүрлерін қолыңда домбыра болғаннан кейін, дәстүрді қалай ұстанасың, дәстүрді біздің қазақ халқы қадірлейміз, қастерлейміз. Бұл салада өзімізде еңбек етіп келе жатырмыз, осы қазақ халқының салт дәстүрін, ғұрып әдеттерін, ырым тиымдарын насихаттаумен келе жатырмыз. Өзің осы салт дәстүрге қалай қарайсың, өзің ұстанатындарың бар ма? Өзіңе ең жақын түрлерін айтып өтсең. Енді салт дәстүр деген өзі қанымызға, бойымызға сіңген қасиет дүние ғой. Жалпы тәрбие тал бесіктен дейді, ата-анамыздан, анамыздан әр күн осы есейгенге шейін, қазіргі күнге дейін тыңдап өсіп келе жатқан барлық салт дәстүр, мына әдет ғұрып, қазақ халқының ырым тиымдары, жалпы керемет дүниелерді бойымызға сіңіріп өстік. Қазақ деген қанымыз бар. Сондықтан соның бірі де бірегейі дәстүрлі музыкалық өнер. Өзім осы бағытта алып жүрген жайым бар. Оның ішінде дәстүрлі ән мамандығын осы 10 жылдың көлемінде игеріп, әлі күнге дейін қолыма домбырамды ұстап, қара домбырамды келе жатқан жайымыз бар. Сол дәстүрлі музыкалық өнердің өзі түр-түрге бөлінеді. Әр салаға бөлінеді. Соның бірі енді менің өзімнің қазір қолыма домбыра алып ән айтып жүргенімнің өзі. Осы домбыра демекші. Жүрегімдегі қазақ деп соққан, жүрегімдегі бойымдағы қазақтың қаны деп ойлаймын. Ата бабамнан келген, маған мирас болып қалған осы дүниені біз қазір әрі қарайда ұрпақтан ұрпаққа өшірмей, отын өшірмей келе жатқан жайымыз бар. Дұрыс айтасың. Әзір осы жаһандану заманында осы ұлттық құндылықтарға деген қоғамның қызығушылығын қалай оятуымызға болады? Бәріміз енді қазақ болған соң осы дәстүрге бейжай қарай алмаймыз ғой. Қоғамның сұранысын мен мысалы үшін осы ұлттық дүниелермен, осы дүниелерді жаңғыртумен аз да болса халқымыздың дәстүріне еңбегімді сіңіріп жатырмын деп ойлаймын. Енді сендер домбырамен ән айтып ұлттық құндылықтарымызды насихаттайсыңдар. Мен кәдесый бұйымдармен, әшекей бұйымдарды жаңғыртумен айлансам, расында да енді әзіргі жаһандану кезінде осы құндылықтарды насихаттамасақ болмайтын сияқты. Дұрыс айтасыз. Өзіңіз айтып отырғандай, мына жерден қаншама зергерлік бұйымдарды көріп, өзім шыны керек қуанып отырмын сізге мың алғыс. Осы дүниені жаңағындай жоғалып кетпей, әзірге дейін ұстап жүрген сізге рахмет айтамыз. Біз енді әр қазақ болғаннан кейін әрбіреуіміз бір үлесімізді тигізгіміз келеді ғой. Қазіргі таңда насихат аз, шыны керек. Қазақтығымызды ұмытып келе жатқандаймыз. Осы YouTube арнамды ашып насихаттайын деп, әрбір жүрегі қазақ деп соғатын ұлтжанды сендер сияқты азаматшаларды шақырып, үнемі өстіп насихаттап отырамын. Енді біз қолымыздан келгенін жасап жатырмыз. Әркім өзінің қолынан келгенше жасап жатыр. Сіз міне қаншама дүниелерді шығарып, қолыңыздан келгенше осы қазақ деп соққан жүрегіңізден айналдым. Ал біз енді өзімізше осы қолымызға домбырамызды алып, барша қазаққа әнімізді паш етіп, ұлттық өнерімізді, қазақтың дәстүрлі әндерін ежелгі сонау ақан сері, біржан сал аталарымыздан келген әндерді біз қазіргі ұрпаққа жеткізу мақсатында жұмыс жасап жатырмыз, жасай да береміз. Және мен негізі енді кішкене болсын қорқынышым бар, себебі қазір заман өзгерді дейміз бе, адам өзгерді ме, өте бір сондай қиын заман болып тұр, жастардың бағыты басқа жаққа өзгеріп, сондықтан күресуге тырысып жатырмыз барынша. Мен ойлаймын, біз бар кезде, біз барда осылай қазақтың домбырасын қолына ұстаған ұл қыздары бар кезде қазақтың дәстүрі жалпы ешқашан өлмейді.
қоғамда насихаттауымыз керек дейсің ғой. Насихат көп болу керек, мынау мемлекеттің тарапынан болсын. Осылай қызығушылықты қоғамның танытуымызға көмек, бізге көмек болу керек, барынша көмектесіп, мемлекеттің тарапынан болсын, насихатты көбейтіп, мынау арналарға болсын, қазір әлеуметтік желі көп не болып жатыр ғой, әлеуметтік желілерге көп таратып, осы дүниелерді барынша жастарға көбірек көрсетуіміз керек деп ойлаймын. Жаңа бір сөзіңді айтып өттің, Ақан сері, Біржан Сал, Үкілі Ыбырай дейміз. Солардың барлығы өзінің домбырасына осындай үкілерін тағып, дәстүрлі әндерін шырқап жүрді ғой. Өзің үкінің қасиетін білесің бе? Сол үкінің қасиеті қандай? Оқырмандарға айта отырсақ үкінің. Сол біздің қазір енді әншілер бәрі домбыраларына, әншілер, күйшілер болсын, домбырасының құлағына, екі құлағының бойына үкіні таққан, қазақ үкіні қадірлеген, қастерлеген, өте бір сондай қасиетті жалпы не ғой, жануар ғой. Сондықтан биікке іліп, үйіміздің шаңырағымызда биік жерде ілініп тұратын болған, көз тимесін деген ниетте, тіл көзден аман болсын деген сондай бір ниетпен домбырамызға іліп қоямыз. Дұрыс айтасың. Үкінің қауырсынында Құранның аяттары жазылған дейді екен. Тағы үкі түнде көретін құс болғандықтан Нұх пайғамбарымызды Қазығұрт тауына бастап апарған екен. Содан Нұх пайғамбарымыз қатты риза болып, орман тоғайдың иесі бол, шаңырақтың киесі бол деп бата берген екен. Содан бастап үкіге осындай кие дарыған деседі. Сондықтан да баланың бесігіне, домбырашы, әнші жырауларымыз домбыраға, бәр жерге Үкілі Ыбырай дейміз, сол серлеріміз, әншілеріміз, жырауларымыз барлығы өзінің тақиясына, домбырасына үкіні тағып барынша биік жерде тұрған ғой. Үкінің сондай киелі қасиетін. Әлі күнге дейін тіпті қыздар ұзатылған кезде бір-бір үкі қауырсынын арт жақтағы сіңлілеріне жұғысты болсын деп, үкілеген үміттеріңді үзбеңдер деп, бір-бірден үкі қауырсын тақатып кетіп отыратын болған. Қасиетті, сондай қасиетті. Қазақ сондай қастерлеген. Қазақ сондай қастерлеген. Сол сияқты үкі деген сияқты әрбір дүниенің қасиеті бар ғой. Мен осы YouTube арнамда да әрбір дүниенің қасиеттерін айтып отырамын. Мысалы үшін әшекей бұйымдардың тылсым құпиясы деп тіпті үлкен тақырыптарда айтуға да болады. Бүгін сырға тақпай кетсің, асығып келгенсің ау, асығып келген. Білесің бе енді сондай әшекей бұйымдардың қасиеттерін де біліп жатсаң айтып отырсың. Өңір жектерді тағып шығатын шығарсыңдар. Бес білезіктерді, құстұмсық жүзікті, сапынжақ қозалы сырға дейміз, қоңырау сырға дейміз, сырғаның да көп түрлері бар. Бәрін тағып жүрген шығарсыңдар, халық алдына шығып жүргеннен кейін, ол дүние енді бізге өте жақын. Әрбір халық алдына концертке шыққанда сырғамызды, алқамызды, міндетті түрде жүзігімізді тағып шығамыз. Негізі шынымен де тек қазақи көйлек киген кезде ғана киетін болып кеттік қой, негізі қазір шыны керек. Ойлаймын, әрбір қыз қазір әдетке айналдырып, күнделікті өмірде де тақса екен деген ниетпен. Әдемі ғой, өте әдемі. Қазақтың шолпысы қандай керемет. Апаларымыз кезінде жаңағы тиындарды тесіп тұрып, үйде жаңағы сылдырлап жүрсін. Оның өзінің бір мән мағынасы бар. Қыз бала егер жаңағы не деуші еді? Бейсауат жүрмесін деп. Шылдырлағанның өзінде де жай жүріп, шылдырын естіме. Жақсы жүріс-тұрысқа баулыған дейсің ғой. Соның әрбір өзінің мән мағынасы бар. Сырғаның да, жүзіктің де, жаңағы бес білезіктің де, өңір жиектің де өзінің бір шолпын тағып жүрген қыздарға секеңдеп қатты жүгірме. Шолпын дыбысы қатты естісе сені әдепсіз қыз деп есептейді деп зекіп отырған ғой. Қандай қараңызшы, керемет. Сондай ниетпен әрбіреуінің бір мән мағынасы бар, текке тағылмайды оның өзі. Сондықтан сондай көп дүниелерді жасай беріңіз сіз. Біз таға берейік. Рахмет, тағы бір жағынан дәріптейміз, тағу арқылы. Қазақ халқы ырымшыл халық қой, ырымдап та тағады соны. Мысалы үшін сен концертке шығып жүресің, сол кезде сондай әшекей бұйымдарды тағып жүрсең, тіл көзден сақтайды деген осы ырымдарға сенесің бе? Сенем. Концерттен кейін мысалы үшін көз түсіп қалды, сынып қалды деген. Көп жағдай болған ондай. Өзіңе түспеді көз, анаған түсті деген сөз. Осы концерт, үлкен бір концерттен кейін жаңағы алқамның бір тас түсіп қалған болатын. Содан кейін мамам айтсам, жаңағы анам айтады,
тіл көздің жаңағы ненің әшекейдің өзінің қасиеті дейді, тіл көзді өзіңе тигізбей өзінің жаңағы бір несін түсіп қалғанның өзі сөйтіп соны білдіреді деп. Барынша елдің көзі соған түссін, жаңа жылтырап тұрған дүниеге түссін деген ниетпен, иә, сол тіл көзден аман қалсын деген ниетпен де тағады ғой негізі. Сол халқымыз ырымшыл халық қой, сол өзің өміріңде сол ырымдарды ұстанасың ба? Өзіңнің басыңнан өткен оқиғалар бар ма, сондай ырымға байланысты қызықты оқиғалар болса? Оқиғалар енді шыны керек есімде жоқ, бірақ мен ырымға қатты сенемін. Себебі анам да өзі жаңа бала күнінен айтып отыратын, осындай ырым, қызға қырық үйден тыю деген сондай дүниелерді санамызға сіңіріп тастаған. Енді қыз балаға көп дүние айтылады ғой негізі. Анасымен қыз болғаннан кейін көп сырласамыз. Сол кезде ырым тыйымдарды қыз балаға не істеу керек, не істемеу керек, қалай жүру керек, қалай тұру керек, барлығын жаңағы миымызға, санамызға сіңіріп тұрып жеткізетін анамыз. Иә, құрметті оқырмандарым, қызға қырық үйден тыю дейді, шеше көрген том пішер дегендей, міне аяулым сіңлім нақты айтып отыр, шешесінің айтқандарын, мамам айтқан еді, сөйтіп, анам сөйтіп айтып отырған еді деп, бәріміз сөйтіп қыздарымыздың бойына осындай әрбір қазақтың дәстүрін сіңіріп айтып отырсақ, рас келешек ұрпақ осы дүниелерді біліп өсетін еді. Тәрбиелі саналы ұрпақ өсетін болады. Ұядан нені көрсең ұшқанда соны аласың дейді. Сол мамаларыңның үйреткенін міне өмірде қолданып, ырымды да қолданып, тиімді да, салт дәстүрімізді де ұмытпай халықтың арасында насихаттап жүрген аяулым сіңлім, саған үлкен рахмет. Енді әу демейтін қазақ жоқ қой. Дәстүрлі әнші келген кезде біздің шаңырағымызда бір тамаша ән салып берсең, бүгін енді қонаққа дейміз. Асығыс келем деп домбырамды ұмытқан екенмін, енді домбырамен келген жөн болар еді. Жарайды, ол ештеңе етпейді. Айта береміз. Керемет. Қазақтың халық әні көзіңнің мөлдірін ай, қабыл алыңыздар. Ой, қандай жақсы. Барады аулым көшіп қызыл жарғай, таң атар шолпан туып сызылғандай, көзіңнің мөлдірін ай. Осы әнге тамыл жатып сала берем, көңілім сені ойлай бұзылғандай, көзіңнің мөлдірін ай. Құландай жүйрік майда жалай, бар мекен бізде ынтызарай, ішінде топ қарағай уәделескен, көзіңнің мөлдірін ай. Көзіңнің мөлдірін ай, көзіңнің мөлдірін ай. Ой, бәрекелді. Осындай қазақтың әндері шырқаған кезде делбезең қозып, қаншама көңіл күй сыйлайтындарыңа өте ризамын. Рахмет. Өте тамаша. Расында осы ұлттық аспаптар әркестіріп отырған кезде ана тұнып тұрған қазақтың киім-кешектерін, дәстүрімізге байланысты киім-кешектерін киіп, үкілеген тақияларын киіп, қолдарына ұлттық аспаптарды ұстап отырған кезде расында да қазақ деп өзің қуанасың, иә? Патриоттық сезімің оянады. Расында да сол ұлттық аспаптар оркестрі туралы өзіңнің көріп жүрген осы өмірдегі қазақтың ұлттық құндылықтарын қалай насихаттап жүрсіңдер, тағы да бір айтып өтсең. Сол ұлттық аспаптар оркестріндегі киім-кешектерді тек қана сол концертте ғана емес, наурызда ғана емес, әдетте де ұстанып киініп жүрсе, иә? Иә. Соны да дәріптесек деп ойлаймын ғой. Енді қазақтың дәстүрлі киімдері өте керемет. Ұзын етек, қандай керемет қыз балалар ұзын етек киген кезінде апаларымыз. Қазіргі заманда мен ойлаймын, негізі өзіңіз байқасаңыз көптеген дизайнерлер сол қазір кәжекеймен, көйлектің сыртынан жилеткасымен киіп, сондай киімдерді шығарып жатыр. Күнде көріп отырмыз әлеуметтік желілерде. Құдайға шүкір, бұрындары ондай болмайтын. Бұрындары тек жаңағындай осы концертте ғана киіп, болды үйімізге сол сандыққа қайттан салып қоятын едік қой. Қазір жоқ.
көп күнделікті өмірде киетін киімдерді көп шығарып жатыр. Қыздардың да қызығушылығы туып жатыр, байқасаңыз негізі. Сондықтан меніңше осы дүниеге келе жатырмыз деп ойлаймын. Өзіміздің киімдерді жаңағыдай қатты бір алқа тағып енді болмаса да жаңағындай жеңіл киінуге болады. Сондықтан жақсы бағытта келе жатырмыз деген ойым бар. Сол. Жаңа заман талабына сай жаңғыртып, қандай да бір деталын бұрынғы әже-апаларымыздан қалған жаңғыртып шығарып заманға заман талабына сай ол сенің кездесулерге барғанда да киіп барсаң, оның сенің патриот екеніңді, сенің ұлтжанды екендігіңді, тағы да қазақтың қандай қыздары қандай екендігін көрсететін бір тамаша. Ол да біздің ұлттық құндылықты насихаттаудың бір жолы деп ойлаймын. Әзір енді Құдайға шүкір Қазақстанда жаңа өзің айтпақшы тігінші дизайнерлеріміз көп жатыр, барлығы қолөнерді дамытып жатырмыз. Біздің Әдемі компаниясы да осы ұлттық дүниелерді шығарып, халық сұраныста болмаса бізде шығармайтын едік қой. Соның арқасында міне 30-40 адамды жұмыспен қамтамасыз етіп, 30 жылдан бері міне осы дүниенің күннен күнге сұраныс артып келе жатқандықтан да біздің дүниелердің саны да көбейіп жатыр жылдан жылға. Бастапында бізде 100 түрлі болса, әзір 1000-нан артық түрлі осы ұлттық дүниенің түрі көбейіп отыр. Және де енді қолөнерді насихаттау мақсатында бұрынғы әгі жүнді жинап, иіріп, тоқып, текемет басу, сырмақ басу деген салт-дәстүріміз де әзір жаңғырып жатыр, білесің. Сол сияқты ауылдағы құндылықтар, әже-апаларымыздың сол жіпті иіріп, сырмақ тігу, кесте тігу, біз кесте дейміз, текемет дейміз, төсек жапқыш, киім жапқыш тігу деген сол салт-дәстүрдің барлығы біздің ауылда, тіпті қаладағы дизайнерлер барлығы жаңғыртып жатыр. Сол салада енді ұлттық киімдерді қалай өзің жақсы көресің ғой, осылай киіп жүре бер, халқымыздың алдында өстіп жарқырап жүре беріңдер, сендер сияқты сіңілілерім көп болса, менің де сол сіңілілеріме айтатыным үнемі осы ұлттық құндылықты насихаттап жүрейік, сырға жүзік, алқа білезік тағып жүрейік, ұлттық киімдерді тағып жүрейік. Сөзіңіз аузыңызда осы жерде бір айта кетерім бар еді. Осы 3-4 күннің көлемінде осы өзімнің ауылыма барып қайтқан болатын. Қарағанды облысы, Жаңаарқа ауданы, Ақтөбек деген ауылдан. Көптеген енді дүлдүлдер, әншілер шыққан жер, киелі мекен. Сол қара шаңырақта мен де дүниеге келгенмін. Кеше сол ауылыма барып, мамам екеуміз көрпе тіккен болатынбыз, құрақ көрпе. Өз қолыммен, негізімен ойлайтын сондай. Енді біз концертте жүреміз, анда жүреміз, мында жүреміз, қол тимейді көп дүние жасауға. Осы карантиннің арқасында біраз қолымыз босап қалған рас. Сол кеше мамам екеуміз 5 құрақ көрпе тіктік, мен өз қолыммен. Енді ойлайтын қолымнан келмейтін шығар деп. Әрбір қыздың отырса, негізі отырып, мән беріп, жаңағындай егер өзіне сенсе, қолынан келеді екен негізі ол дүние. Сол құрақ көрпе тігіп ішіне мақта салып, кәдімгідей бәрін өзім істедім өз қолыммен. Сол өзімнің қолымнан бір 5 құрақ көрпе шықты осы жақында. Айттым ғой, міне салт-дәстүрді білетін қыз-келіншектер міне өнерді де біледі деген сөз. Құрақтың да қаншама көп қасиеті бар. Құрақ Құдай құрастырады деген сөзден шыққан екенші. Бұрыннан баласы тоқтамай шетінеп кете беретіндер ауылдың арасына жүріп құрақтың қиқымдарын жинайды екен. Жинап бір-біріне жалғап баласына құрақтан киім көйлек тіккізіп қояды екен. Тағы да көйлектің етегін қайырмайды екен. Ондағы мағынасы артынан тағы да бала ерсін деген мағынаны білдіреді ғой. Сондықтан құрақтың қасиеті өте көп, құрақтың түрлері де көп. Әже-апаларымыздың табиғатқа, өзінің шаруашылыққа деген сүйіспеншілігін сол құрақ өнер арқылы жеткізіп отырған ғой. Сол құрақтың қызыл, жасыл, гүлді түстерінің өзі енді ерекше бір сол кездегі әдемілікті көрсетеді ғой. Гүл, шоқ гүлдердің бейнесінде де көз құрақ дейміз, тіл көзден сақтайды дейді екенші. 4 бұрыш құрақ деген малжаны көбеюдің белгісі дейді екен. Сондай құрақтың да түрлері өте көп. Тіпті құрақ өнері бәленбай мың ғасырдың алдында да Токиодағы музейлерде де тұрған екен ғой. Соған ол құрақ теккені кедейлер ғана пайдаланып қоймаған, тіпті бай императорлардың сарайларында да құрақтан жасалған көрпелер, құрақтан жасалған киім-кешектерді
музейлерде тұрғанын әлі күнге дейін айтылып жүр. Керемет. Сондықтан мінекей бүгін бір тамаша сүбелі сұхбат болды деп ойлаймын. Қыз-келіншектерге әр жағынан сөйлескен сайын әрбір сөзімізде ұлттық құндылықтар бар, ұлттық өнерге деген сүйіспеншілік бар. Құрақта да айтып кеттік, жаңа әшекей бұйымды да айтып өттік, киім-кешекті де айтып өттік, саз аспаптарымызды да айтып өттік. Қандай жақса, осының барлығын біздің өскелең ұрпақ біліп жүрсе, нұр үстіне нұр болады. Тағы да ұлттық өнерді осылай дәріптейміз деп ойлаймын. Құрметті оқырмандарым, бүгінгі біздің сұхбатымыз өз мәресіне жетті. Аяулым сіңлімнің де жаста болсақ білетіні көп екендігін көріп отырсыздар. Осылай біз ұлттық өнерді жаңғырта берейік. Рахмет саған. Сіздерге де рахмет, шақырғандарыңызға мың алғыс. Мынау шаңырақтарыңыз көркейіп, өне берсін, өсе берсін. Сіздей қазақтың қызы барына мен қатты қуанып отырмын, шыны керек, алғысым шексіз. Дүниелерді, қазақтың дүниелерін шығара беріңіз, таныта беріңіз, жастарымызға көрсете беріңіз. Ғұмыры ұзақ болсын деген тілек ниетімді білдіргім келеді. Рахмет сіздерге шақырғандарыңызға. Рахмет. Егер де біздің осы әңгімелеріміз сіздерге қызықты болса, менің Бақаргүл Төлеген атты YouTube арнама тіркеліңіздер, жазылыңыздар, лайк басыңыздар. Сіздермен бірге болған мен Бақаргүл Төлеген қызы.